Участка. Видимость более равно 10. Облачность 8-0. Цирусы, альтакумулюсы. Ауарайын бақылаушы Регина Сыздықова әр 3 сағат сайын орталыққа осылай есеп береді. Ол мұнда 24 сағат тапжылмай кезекшілікте отырады. Боран мен жаңбырға қарамай тіпті түнде де станцияға шығып әр құрылғының жұмысын жіті тексереді. Қызметтегі сенімді серігі күзетші иті ғана. Бұл аппарат Третьяков Асат Камер деп аталады. Қар мен жаңбырдың тәулігіне қанша мөлшерде жауғанын осы арқылы білеміз. Мына шелекке түскенін ертіп, бөлмедегі арнайы ыдыс арқылы өлшейміз. Мысалы, өткен 15 сәуір күні елордаға 16,3 миллилитр қар жауды. Бұл көктем мезгілі үшін ерекше көрсеткіштер едім. Қардың қалыңдығын өлшейтін бағанада да 16-ны көрсетіп тұр. Бұл дегеніміз сәуір айының бел ортасында елордаға қалыңдығы 16 сантиметр қар жауған. Қалың жауғаны соншалық біз мына термометрлерімізді қардың астынан әзер таптық. Негізі бұл алқапты орынсыз таптап жүре беруге болмайды. Бұл үш термометрге тиіспеуге тырысамыз. Олар жердегі градусты көрсетеді. Бірі жедел, екіншісі максималды, үшіншісі минималды ауа көрсеткішін анықтайды. Жалпы бұл Астана қаласындағы жалғыз дәстүрлі метеостанция. Мұнда үздіксіз жұмыс істейтін 10 шақты құрылғы бар. Соның бірі анеморумбометр деп аталады. Төбесінде ұшаққа ұқсас құрылғысы бар бағананың биіктігі 10 метр. Ол желдің екпінін өлшейді. Ал бұл біздің психрометриялық кабина. Мұнда ауаның температурасы мен ылғалдылығын өлшейтін термометр мен гигрометр орналасқан. Осылардың барлығының көрсеткішін жазып алып, тәулігіне 8 рет орталыққа есеп береміз. Оны қабылдап алатын бас мамандар, яғни синоптиктер, бақылаушылар берген есепті болжамдық карталарға түсіреді. Мына жердегі қызыл сызықтар бұл жылы фронт, ал мына көк сызықтар ол суық фронт болып есептеледі. Және де білеміз, бұл жерде В дегеніміз бұл высокая, яғни жоғары қысым аймағы антициклон, ал мысалы мына жерде Павлодар облысында қазір бізде низкая төмен қысым аймағы, яғни циклон. Осы циклонмен бізде жаңағыдай тұрақсыз ауа райы бақыланады, яғни жел, тұман, көктайғақ. Қазақстан территориясы бойынша арнайы сызылатын айналма картасы да әр 3 сағат сайын жаңартылады. Және елде жиналған барлық мәліметті синоптиктер Мәскеуге жібереді екен. Өйткені жалпы әлем бойынша метеоақпараттарды жинау орталығы тек Ташкент, Мәскеу және Аустралияның Мельбурн қаласында орналасқан. Біз болжам жасау үшін тек қана жер бетіндегі емес, сонымен қатар биіктіктегі мәліметтерді білуіміз қажет. Жаңағыдай жылжып келе жатқан ауа массаларының жылдамдығы қандай жылдамдықпен бізбен келе жатыр. Және ол ауа массаларының жылжу бағытын да білуіміз керек. Мысалы, кейбірде циклон, мысалы, Москва жақтан келетін болса, ол, мысалы, біздің территорияға енбей, мысалы, солтүстігімізбен өтуі мүмкін. Ал егерде кейбір жағдайлар болады, мысалы, ауа массалары егерде солтүстіктен оңтүстікке қарай жылжитын болса, онда ол біздің территория арқылы өтіп, содан кейін шығысқа қарай кетеді. Сондай-ақ синоптиктер біздің елге тұрақты әсер ететін циклондармен де таныстырды. Ол бізде Скандинавия түбек аймағынан келетін атлантикалық циклон. Содан кейін жаңа ауа температурасы төмендеген төмендеуі, мысалы, қысқа кездерде қатты аяздарға. Олар бізде солтүстік антициклоны және солтүстік батыс циклоны, антициклоны бар. Сонымен қатар жаңағыдай Қара теңіз аймағына жылжыған антициклон бар, батыс антициклон. Содан кейін қазіргі таңда өте сирек байқалады, ол Каспийдің оңтүстігінен шығатын оңтүстік Каспий циклоны. Айтпақшы, дәл осы Каспий теңізіндегі Құлалы аралында да алып метеостанция орналасқан. Және ондай аса қауіпті әрі қол жетімсіз гидростанциялардың саны елімізде тек үшеу екен. Жасыл түстегілер бұл дәстүрлі метеостанциялар. Олар көріп тұрғандарыңызда әр елді мекенде бар. Ал қызыл түстілері автоматты метеостанциялар. Онда бақылаушылар болмайды. Құрылғы өздігінен автоматты түрде ақпаратты айқындап тұрады. Сонымен қатар Өскемен мен Алматыда тау бөктерінде
елдерде арнайы туристерге арналған станциялар бар. Олар сел сияқты түрлі табиғи апаттарды алдын алуға көмектеседі. Я, мына екі картаны салыстырсақ, еліміздегі метеостанциялардың соңғы 100 жылда қаншалықты көбейгенін анық байқаймыз. Оған синоптиктер мен бақылаушылардың үздіксіз жұмысы да айқын дәлел. Тіпті табиғи апат жағдайында да метеорологтар арнайы бункерге кіріп, жұмыстарын жалғастыруға құқылы екен.